Жастар бүгін мен ертеңді жалғастыратын көпір, олар білімді бәсекеге қабілетті болу керек деп жатамыз. Ол үшін жас толқын сапалы білім алып, жұмыс істеуі тиіс. Ал бүгінде қолдарында диплом болса да, екі қолға күрек таппай жүрген қатарластарым қаншама. Оқуын енді тәмамдаған жас маманнан еңбек өтілін сұрап, кері қайтаратындар да баршылық. Осыдан келіп замандастарының арасында қылмыс та көбейетіні жасырын емес. Онымен күресудің жолы мемлекет тарапынан барынша қолдау жасау. Тек қағаз жүзінде емес, іс жүзінде. Осылайша жұмысы сенделіп көмек іздеген жастарға Шымкентте қандай қолдаулар бар? Олар қалай жүзеге асып жатыр? Осы сұрақтарға жауап іздеп, таяуда халықты жұмыспен қамту орталығында болдық. Сұрағымызға жауап беретін маманға жетпей тұрып, Нұргүл есімді қызбен таныстық. Ол заңгер мамандығын бітіріп жұмыс таба алмай қояды. Бұқаралық ақпарат көздерінен нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы, соның ішінде кәсіптік оқыту бағыты туралы ести сала орталыққа асыққанын айтады. Енді мүмкіндікті пайдаланып, өзі жаны сүйетін шаштараз мамандығы бойынша 3 айлық қайта оқыту курстарына келіп тіркелді. Дипломыңыз бар ма сіздің? Иә, дипломым бар. Пропискаңыз Шымкенттік қой? Иә, осы қалада. Удостоверениеңіз бола ма сіздің? Өзімнің мамандығым бойынша жұмыс таппағасын, екінші мамандыққа қайта даярлауға болатынын біліп, сол себепті осы жаққа келіп тапсырдым. Негізгі мамандығым? Негізгі мамандығым заңгер. Мен қазіргі өзімнің сүйікті мамандығыма, өзімнің икемім бар мамандыққа және де өзімді ұнайтын мамандық ретінде шаштараз мамандығын таңдап, сол мамандықты қайта оқып, жалғастырып жұмыс істемекшімін. Сонымен бұл қандай бағдарлама, қашаннан бастап толық іске асады? Бұл сұрақтарға орталық басшылығы жауап берді. Бағдарлама үш бағыттан тұрады. Бірінші бағыты бұның елбасымыздың тапсырмасы бойынша 9-11 класты бітірген ассистаты бар жоғарғы оқу орны, орта арнаулы оқу орындарына түсе алмай қалған жастарға кәсіптік техникалық қайта даярлау курстарына жіберу. Яғни бұл бір жыл мен үш жыл аралығында кәсіптік техникалық, ауыл шаруашылығы техникалық, қызмет көрсету саласы бойынша үш жылдай білім алады. Бұл жерде стипендиясы төленеді, жол ақысы төленеді, бір реттік тамақ, осылардың бәрі осы бағдарламаның ішінде қарастырылған. Айта кету керек, кәсіпті қайта оқыту бойынша 1239 орын бөлінген, және оқу тегін, оқу кезінде шәкіртақы да алады. Тиісті жауапты алып, бірінші қабатқа түсіп келе жатып, кезегін күтіп отырған тағы бір замандасыма көзім түсті. Ол бағдарламаның екінші бағыты жастар тәжірибесі бойынша тіркелуге келіпті. Аталмыш бағдарлама бойынша жас маман өзі аяқтаған саласы бойынша орталық жіберген мекемеге барып, 6 ай тәжірибеден өтеді. Бұл мерзімде 56 мың теңге көлемінде жалақы да алып отырады. Тәжірибе біткен соң өз қабілетін көрсете білсе, жұмысқа орналасады. Осы жерге келіп, кірген кезде консультация алдым. Биыл 6 ай жұмыспен практика болады екен, 6 ай үйретеді, 6 ай айлығы мен бір қуантатыны 56 мың теңге екен ай сайын жалақысы. Практика өткен соң сосын өздеріне жұмысқа алады екен. Менікі анық, мені қуанышқа орай осы жерге қалдыратын болды. Осы жерде как раз керек екен жаңағы ақпараттық жүйе мамандығы бойынша. Өшірге кірдім. Сонымен қолдау бар, тек шындап ниет білдіру керек. Тіпті ешқандай оқуын бітірмеген болса да орталыққа келіп, жұмыссыз ретінде тіркелуге болады. Бұл үшінші бағыт, яғни қоғамдық жұмыстарға тарту. Ендеше замандас, тек қана әрекет жасау керек. Қалаға келуге мүмкіндік болмаса, өз ауданыңыздағы жұмыспен қамту орталығына барып, жұмыс табуға толық құқыңыз бар. Ал бүгінгі кейіпкерлеріміздің бастамалары біздің назарымызда болады.